Сәлеметсіздер ме достар, каналыма қош келдіңіздер. Бұл видеода сіздермен суықтан арқаңызға қадалған шаншуды бір күнде емдеуге көмектесетін әдістермен бөлісемін. Видеоны соңына дейін көріп, каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Шаншу қадалу жүйке талшығына суық тию деген сөз. Телеп отырып сыртқа шығып кету, жел өтінде тұрып қалған адамдарда аз уақыттың ішінде шаншу жабыса кетеді. Осыған ет пен сүйектің буынының арасында жиналған суық ең алдымен шаншып адамға белгі береді. Осы кезеңде бірден суықты денеден шығаруға мән беру қажет. Себебі ұзақ уақытқа дейін денеде қалып қойған суық адамның ең әлсіз дене мүшесінің бірін ауру етуі мүмкін. Ендеше шаншуды үйде емдеудің тәсілдерімен таныса отырыңыздар. Отырса тұра алмай, тұрса отыра алмай қиналған науқас тез арада ем шараларына кірісу керек. Үй жағдайында жасалатын ем түрлері. Ара балы. Бал суықты ең жақсы әрі тез кетіреді. Оны ыстық шайға салып ішу арқылы денедегі суықтан арылуға болады. Сонымен қатар денеге балды сіңіріп, жаға отырып массаж жасау арқылы тез сауығуға болады. Ас бөлмеңіздегі картоп пен ақ желкенді үккіштен өткізіп араластырыңыз. Оған бал қосып мұқият араластыру керек. Дайын болған езбені шаншу қадалған тұсқа таңып қойсаңыз, түйін жазылып ауырғаны басылады. Ем кезінде жылы оранып жатыңыз немесе жылы киініп алыңыз. Кез келген өсімдік майын қыздырып, шаншу қадалған жерге жай қимылмен жағып, уқаласаңыз да керемет ем болады. Шаншу қадалған жерге қыздырылған тұз бассаңыз да көмегі тиеді. Лимон. Денедегі суықты шығару үшін лимон қосып ішкен шайдың пайдасы зор. Тек ол үшін жылы киім киіп, бойдағы суықты терілеу арқылы шығару қажет. Йод. Шаншу шаншып тұрған жерді йодпен торлау керек. Сонымен қатар қойдың майын жағу арқылы да дерттен айығуға болады. Спирт. Ауырып тұрған жеріңізді 40% спиртпен сүртіп, сүлгі қойып, жылы жатсаңыз да оң нәтижесін береді. Қыша қағазын қою. Қыша қағазын қою арқылы ем жасауға да болады. Тек нұсқаулықпен алдымен дұрыстап танысу қажет. Сонымен қатар дәріханалардан қыздырғыш жақпа майларды алып, нұсқаулық бойынша қолдансаңыз да артық етпейді. Осы секілді үйде емделер болсаңыз, барынша өзіңізге күтім жасап, денеңізді жылы ұстаңыз, қайта суықтап қалмауға тырысыңыз. Достар, ауырмаңыздар, ем болсын. Бұл видео сіздер үшін пайдалы болған болса, каналыма жазылып, пікір қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше.